Көршілік бақылау Талдықорғанда осындай атаумен қоғамдық бақылауды күшейтуге арналған жаңа қанатқақты жоба қолға алынды. Яғни облыс орталығының қауіпсіздігін қадағалауда полицейлерге қала тұрғындары да көмектесетін болады. Кез келген тәртіп бұзушылыққа немесе қылмысқа куәгер болған адамның сенім телефонына хабарласуға болады. Хабар берген адам ат-жөнін айтуға міндетті емес, тек оқиға туралы шынайы ақпарат және сол жердің нақты мекен-жайын жеткізуі керек. Қаратал шағын ауданында ұрлық-қарлық өте жиі болады. Өйткені бұл аумақта негізінен әл-ауқатты отбасылар тұрады. Ал осы маңдағы көпқабатты 13 үйдің жеке пәтер иелері басқарушының айтуынша, соңғы жылдары ұрлық туралы бірқатар деректер келген. Енді қанатқақты жоба ретінде қолға алынған көршілік бақылау жобасы арқасында бұзақылық пен ұрлық тиылады деген сенімде. Бастапқыда біз қауіпсіздік үшін үйлердің сыртқы есігіне домофондар орнаттық. Одан кейін бақылау камераларын қойдық. Енді міне қауіпсіздікті бақылаудың жаңа тәсілі қолға алынып жатыр. Бұл полицейлердің тұрғындармен тікелей байланысты болуға септігін тигізеді. Әрине, әркім өз ауласының тыныш болғанын қалайды. Соседский присмотр, слушаем. Көршілік бақылау жобасының ережесі өте қарапайым. Көшеде немесе қоғамдық орында кез келген заңға қайшы әрекетке куә болған адам сол сәтте сенім телефонына хабар береді. Қоңырауды қабылдаған оператор хабаршының аты-жөнін сұрап, тергеудің астына да алмайды. Тек оқиға болған жермен шынайы ақпарат берсе болды. Ары қарай полицейлердің жұмысы. Жобаны жүзеге асыру үшін әзірше 6 адам жұмыс істейді. 4 полиция инспектор және қоңырау қабылдайтын 2 оператор, 2 автокөлік те бөлінді. Әзірше түнгі сағат 10-ға дейін жұмыс істейді. Қалалық ішкі істер басқармасы басшыларының айтуынша, бұл жоба өз нәтижесін берсе, болашақта инспекторлардың санын көбейтіп, тәулік бойы жұмыс ережесіне көшпек. Енді бұл мәселе жаңа қылмыстың ашылу жаңа полиция қызметкерлерінің тездеп баруына байланысты ғой. Сондықтан осы оперативті жеделдігін көтеру жайында біз ашып жүргізіп отырмыз. Қоғамдық тәртіпті бақылауға арналған бағдарлама кеше ғана басталды. Соған қарамастан тиімділігі бірден білінді. Жол бойына көліктерін қалай болса солай тастап кететін жүргізушілер және балалардың ойын алаңында отырып, алкоголь мен сусындағандарға қатысты бірқатар деректі сенім телефон арқылы қабылдап үлгерді. Олжас Керейхан, Олжас Байбосынов, Талдықорған.